Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Жетісу арнасының тікелей эфирінде таңжар ақпаратты сазды бағдарламасы. Және бүгінгі эфир тізгінде мен Әділет Балтабек және сұлуда сымбатты қыздарыңыз Мадина Бергжанқызы. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Тағы да бүгінгі таңжарық шығармашыл ұжымының сіздерге дайындаған қызықты деректері, сүбелі сұхбаты өте-өте көп. Сондықтан арнамыздан алыстамаңыздар, кезек аңдатпады. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Иммунитетті көтеретін қысқы жемістер. Экзотикалық жемістер. Көрсең күле бересің. Танымды дерек, сүбелі сұхбат, қызықты ақпарат алдағы уақытта. Мә, білесің бе, Әділет, мына апельсиннің иісі қандай керемет шіркін. Бүкіл студияны алып кетті ғой. Ескеп көресің бе? Қайсысы? Мә, расымен де керемет иіс, иә? Я, енді осы апельсиннің құрамында С дәрумені өте көп, ол біздің ағзамызға да денсаулыққа да өте пайдалы. Әрине, енді таң атпай жемейтін шығарсың. Жоқ, бұл апельсинді мен арнайы сен үшін алып келдім. Себебі үзіліс арасында немесе эфирден кейін осы апельсиннен тәтті бір шырын жасап берсем бе деймін. Мә, міні керемет, тамаша болар еді. Шыны керек, таң атпай өзім бойыма витаминдерді сіңіріп алсам. Жақсы болады. Ендіше осы бір керемет жеміс туралы бүгінгі хабарымызды арнасақ жеміс-жидектерге. Я, құрметті көрермен, аңдатпадан байқағандарыңыздай, бүгінгі біздің эфиріміз осы жеміс-жидектерге арналмақ. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қымбатты көрермен, студиямызға келіп жайғасқан алғашқы мейманымыз да бар. Танысып отырыңыздар. Жұмабекова әдемі дәрігер маманы. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Көңілге қалай? Жақсы. Рахмет өстіп шақырғандарыңызға. Мен енді жеміс-жидектің адам ағзасына өте пайдалы кездері көп. Біз жеміс-жидекті негізінде жеміс-жидекте өте макро және микроэлементтер бар, витаминдерге толы, минералды заттарға өте толы болып келеді. Бізде негізінде медицина саласында айтады, жеміс-жидекті таңғы аста емес, түскі және де кешкі астарда қолданғанымыз дұрыс. Ол не үшін? Яғни біз мысалы адам ағзасын жақсарту үшін, қартаймас үшін, терілеріміздің жаңарту үшін, денсаулығымызды жақсарту үшін сырттан осы өсімдіктен, жемістен, көкөністерден біз витамин алу керекпіз. Ал енді біз келетін болсақ, мысалы алма деген, алма қарапайым алма, бірақ бұның құрамында көптеген витаминдер бар. Ол С витамині бар, ода жақсы дәрумендер бар. Бұл бізде негізі не істейді? Сүйектің жақсы қатаюына әсер етеді. Және де асқорыту жүйелерін жақсартады. Қан тамырларының жақсы айналымына әсер етіп отырады. Ал цитрустан айтсақ, апельсин деген. Апельсин, әрине біз айтамыз, апельсин цитрус дейді. Көбінесе жеуге де болмайды, ол цитрус аллерген шақыруы мүмкін дейміз. Бірақ та біз оның да пайдасы өте көп. Бұда С витамині мол. С витамині мол болғандықтан, біз ол С витамин ағзаға ол жақсы, яғни ол қан тамырларының айналымына жақсы әсер етіп, жүрек жұмысын жақсартып отырады. Сонымен қатар біз банан дейміз, бананды өте пайдалы. Бізде ол да жаңағы қан қысымыздың жоғарылатпауы, ишемияға ауруларын болдырмауы, және де асқорыту жүйесін жөндеу үшін өте пайдалы. Және өсімдік бар қара жидек дейді, черника дейміз. Ол біздің ағзамызға пайдасы, мына көздің ақаулары бар ғой бізде. Қазіргі заманда көп балаларда көздің ақауы көп. Мысалы, көздің дұрыс көрмеуі, нашарлауы, солардың бәріне осы черника дейді қара жидек өте пайдалы болып келеді. Сонымен қатар ол асқорыту жүйесіне де пайдалы. Және бар ғой, черникамыз когнитивті навыки дейді, адамның ойлау қабілетін, менің даму қабілетіне өте жақсы әсерін беріп отырады. Енді осы тұрғыда қазіргі таңда түрлі аурулар бар ғой, мысалы, қант диабеті делік, енді жастар арасында кең таралған анемия делік. Осы анемия, қант диабетіне қандай жаңағы дәрумендері бар? Осы жеміс түрін жеген абзал. Мысалы ретінде алма бізде жаңағы қант диабетінің рак ауруларын алдын алуды тежеп отыратын нәрсе. Альцгеймер ауруын қарапайым алмамыз соған көмектеседі. Ал қант диабет жаңағы қанның азаюына мысалы анар дейміз, граната дейді ғой, ол өте пайдалы. Ол тек қана анар бізде
қантына емес, ол қарттарға пайдалы. Қарттардың ойлау қабілетін жаңағы төмендетпеуіне, ағзаның тері бактериялар ескірмеуіне, қартаймауына жақсы әсер етеді. Және сонымен қатар қан айналымын сұйытып, жақсы айналымына көмектесіп отырады. Яғни ол өзінің қалпына келтіруіне көмектеседі. Енді мынау бүгінде осы жеміс жидектерден, мысалы апельсиннің өзін болсын, қабығын ашып, былай да жеуге де болады. Енді бүгінде блендермен жанандай арнайы соқ қылып, шырын қылып ішіп жүргендер де бар. Мысалы, шырын қып жасаған кезде бұның дәрумендері бойынан кетіп қалмай ма? Жоқ, кетпейді. Ол егер де сіз таза өзің аршып, тазалап еткен кезде, ол өз дәрумен сақтайды. Егер сіз бір-екі компонентті қосып жасасаңыз, тіпті жақсы болады. Бірақ әрбір жеміс көп мөлшерде әрине ағзаға кішкене зиянырақ болады. Мысалы, алманы біз жеген кезде күніне 2 алма жеу керек. Өйткені бұда тәттілік көп қой. Ал біз күніне шай ішеміз, қантпен, кәмпит жейміз, 4 жаңағы тәттілер жейміз. Сол кезде ағзаға кішкене зиянды болып келеді. Сол үшін күніне 2 алма сондай жеу керек. Және көкөністерді айта кететініміз, неміз бізде көкөністерден жаңа укроп дейміз, көкөніс қой. Ол тамаққа қосып жеген пайдалы. Ол ас қорыту жүйелерін, метеоризмді жаңағы іш қатуының алдын алады, жаңа көмектеседі, ас қорытуын жақсарту үшін келеді. Және мына кабачок дейді, асқабақтың несіне жатады, соның бойына жатады кабачокте, ода өте көп витамин бар. Ол пайдалы. Оны негізі жаңа кабачокты шикі дейді жеп жатады. Ол жаңадан пысқан кездерде, немесе одан жаңа әртүрлі салатқа, духовкаға пісіріп, жасап, жеп жатады. Ол өте пайдалы. Ода цинк витаминдері бар, С витаминдері бар. Олардың барлығы адам ағзасына жақсартуына байланысты. Біз айтамыз, күнделікті тамақ ішкен кезде, обед кезінде, түс кезінде, немесе кешкі аста жеміс жидектен, жаңағы сәбізден, қызылшадан, кішкене ғана бір салатымыз жасап, жегеніміз абзал. Дұрыс айтасыз. Осы тұрғыда енді сіздің жаңағы иммундық жүйені тұрақты түрде көтеріп, көмектеседі ғой енді. Енді өзіңіздің бір сүйікті, жақсы көретін жемісіңіз бар ма? Менің ең жақсы көретін жем ананас. Ананас. Неге? Біз әрине қонақтарға көп барамыз қазақ болғаннан кейінші. Бірақ қонақтарды ішіп отырғанда біз өте көп тамақ ішпесең тағы ренжиді. Неге менің дайындаған асым дұрыс емес па деп. Сол себептен қонақта отырғанда ананасты жеп отыру керек. Ол неге? Ол ода фермент бар. Ас қорыту жүйесін жақсарту үшін. Яғни сіздің ішкен тамағыңызды қалпына келтіріп, сіздің ертеңінде жаңағы асқазаныңыз ауырмау үшін жақсы әсерін етеді. Сол үшін ананас өте пайдалы болып келеді. Әдем ханым, осы тұрғыда мен де өзім де анемияда, сол уақытта мен жаңағы алмаға темірді тығып жегенді ұнатамын негізі. Көбі солай жасай ма екен? Енді ағзаға түрлі дәрумендер жетіспегенде өзі сұрап тұрады ғой, нені жегісі келіп тұрған. Ол иә, дұрыс айтасыз. Алма жеу керек, жаңағы мандарин, олардың барлығы енді ол бір жағынан дұрыс емес, медицина жағына қарап темірді тығып жеу деген. Ол сізде бір ағзаңызда бір витамин жетіспегендіктен болып тұрған нәрсе ғой. Енді ол бізде жемістер жаңа анемияны көтереді деп айта алмаймын. Ол дәрігерлердің несіменен, дәруменен, оларменен қосымша, егер сіз жеміс жидекті жесеңіз, сонда ол жаңағыны демеп отырады. Сіздің ішкен дәрілеріңізді ол қолдап отыратын нәрсе болады. Бәрекелді. Енді менде сізге осындай сауал болып тұр. Кішкентай кезінде қарындасым жаңағы жуаны, пиязды сыртын ашып, нағыз алма сияқты жей беретін. Мысалы, оған қандай дәрумендер жетіспейді? Ой, оны енді оны тексеру керек. Аштылық балаға енді аштылық жетпейді. Ол енді қышқылдың мен аштылың дәмін сезбегендіктен болуы мүмкін. Оған енді тексерістен кейін айтыламыз оны енді, бірақ расымен де бір қызық құбылыс. Иә, ол әрине, ол бала, көрдіңіз бе, біз бала дүниеге келгенше жүкті әйел болған кезде біз сырт қорыттардан жақсы витаминдер алу керекпіз. Бұл неге? Олардың барлығы баланың ағзасына келіп түседі. Біз айтамыз, мысалы жүкті әйелге цитрусты сізге көбірек жеуге болмайды, өйткені цитрус сіздің ағзаңыздағы балаға аллерген тудырады. Не үшін? Бала дүниеге келгенде аллергетик болуы мүмкін. Ол сразу туа салысыменен болмайды, бірақ бала туғаннан кейін какой-то бір әсерден басқа жаққа ауысып, климат ауысқан кезде балада аллергия пайда болады. Ол не үшін? Ол жаңағы цитрусты жүктілік кезде көп қабылдағанын сезген. Осы тұрғыда менің інімде мүлдем цитрусқа мысалы аллергия болмайтын, бірақ өзі көп тұтынатын, яғни жей беретін апельсинді, мандаринді жаңа жыл болсын. Содан кейін 12 жас шамасында аллергиясы пайда болды. Енді байқамай жеп қойса, шынымен де жедел жәрдем шақырып
дұрыс айтасыз, ол шаңға да аллергиясы болу. Өйткені ана деген жүкілік кезінде, жаңағы цитрусты көп жегенен, ол ағзасында тұрып қалды аллерген. Ол балаға беріледі. Бала дүниеге келген кезде сразу аллергетик болып тұрмауы да мүмкін. Сол қалпына келе какой-то бір фактор болады да, ауа райы, климат соның әсерінен болған кезде балада пайда болады. Сосын біз ойлаймыз, әкесінде де жоқ, анасында да жоқ, қайдан пайда болды? Ол анадың өзінің жүктілік кезіндегі қолданған кезде пайда болады. Сәби туғаннан кейін бірнеше жылдан кейін де шығуы мүмкін. Бірнеше жылдан кейін де шығуы мүмкін. Ол айтып тұрмын ғой, бір климаттан екінші климатқа ауысқанда шығуы мүмкін. Немесе ағзасында бір өзгерістер болғанда шығуы мүмкін. Бір витаминдер жетіспегенде пайда болуы мүмкін. Ол әрине толық барлық балаларда деп айта алмаймын, бірақ кейбір балаларда ондай болады. Бәрекелді. Енді көбінесе осы аллергия дейміз, жаңағының барлық аурудың шығатын жері осы көктемде, иә? Осы көктем кезінде осы аллергияның алдын алу үшін қандай жемістерді өзің ұсынасыз жалпы? Ол енді біз көктемде иммунитетіміз әрине түсіп қалады. С витамині бар дәрімендер, витаминдері бар. Иә. Цитрус болғанда бізде С витамині алмада, бананда, жаңағы апельсинде көбірек бар. Солардың барлығын аз-аздан жеу керек. Көкөністер жеу керек одан кейін барып. Дұрыс айтасыз. Енді көп жаңағы қазіргі таңда біздің жастар салауатты өмір салтын ұстанған сәтте блендерде арнайы смузи жасап, алма мен бананды, киви мен шпинатты араластырып жеп жатады. Сол кезде дәрумендері азайып, азайғанда ол көріңіз бе, араласып кетеді. Бір жағынан ол дәрумені азаймайды. Ол жақсырақ болады. Бірақ бәрібір де жеке-жеке жегенде ол дұрыс болады. Абзал блендерсіз кәдімгідей өзіңізбен жеген дұрыс. Кейбіреулер алманы аршып жеп жатады ғой, жоқ, алманың қабығындағы пайдасы. Барлық витамині қабығында дейсіз ғой. Иә, барлық витамині қабығында болып келеді. Бәрекелді. Енді мына мен бір әдетке айналдырсам ба деген ой болған. Күнде осы бананды таңертең жұмысқа шығарын алдында бір бананды жеп, енді естуімше бананда өте көп дәрумендері бар. Жалпы ер баланың бұлшық еттерін өсіруге де көмектеседі дейді. Негізі таңертең жеуге бола ма? Таңертең бананды, иә, таңертең жеуге болады. Аш қарынға болады. Бірақ та банан мысалы физикалық сіз спортқа барар кезде жеп алуға болады. Жаңағы ауыр жұмыс істер кезде жеп алуға болады. Ол күш қуат береді, жақсы әсерін етеді. Бәрекелді. Енді жаңағындай кейбір адамдарымыз бар, енді ауыр салмақтан, енді артық салмақтан арыла алмай жүргендер. Олар үшін қандай дәрумендер жеу керек? Мысалы қышқылды ма, әлде тәтті? Жоқ, олар үшін мысалы алма да, арбуз да өте пайдалы. Қарбыз деп айтамыз ғой. Қарбызда бізде витаминдер өте аздау. Бірақ жазғы уақытта арбузды жесе, артық салмақтың түсіруіне және өз салмағының қалыпты жағдайда ұстауына әсер етеді. Ол және несеп жолдарының жұмысын жақсартуға әсері өте жақсырақ болады. Дұрыс, жақсы айтып қалдыңыз осы жақта. Енді қазіргі заманның, біздің заманымыздың бір үлкен дерті делік, есте сақтау қабілетіміз. Енді шынымен де жас болсақ та нашарлап, күні кеше бір затты қай жерге қойғанымызды ұмытып жатамыз. Осындай сәттерде қандай жеміс жедік? Қара жидек жейді. Черника дейді ғой. Ол жаңағы когнитивті навыкты, жаңағы яғни ойлау қабілетті соны көтеруге жақсы болады. Әсері жақсы көмектеседі. Біліп жүретін боламын енді. Тамаша, енді жаңа айтып өттіңіз, анардың өзі осы жасым келген сайын анарды жесең бұлшық жаңағындай бет әлпеттің жасаруына бір септігін тигізеді дедіңіз, иә? Иә, тигізеді. Әрбір жеміс сондай әсеріне көмектеседі. Ал енді жемісті жақсы көретін адам, бірақ енді асқазанда қабыну бар, гастриті бар адамдарға қандай жемісті тұтынуға кеңес бересіз? Оларға банан жеуге болады. Яғни құрамында қандай витаминдер, дәрумендер болу керек? С витамині бар. Енді олар апельсин жесе енді апельсин жеуге болмайды. Цитрусты бізге жаңағы асқазан аурулары барға ашты дейді, жаңағы қышқылы көп, ондай дәрумендерді жеуге болмайды. Және алманы ашқарында жеуге болмайды ол кісілерге. Ол тамақ ішкеннен кейін жемізге болады. Яғни қымбатты көрермен, осы сәтте әдемі ханымның кеңестерін тыңдап отырыңыздар. Яғни гастрит болса, қант диабеті болса, қандай дәрумендер тұтыну керек, тұтынбау керек көре аласыздар. Бәрекелді. Енді алманың өзін ашқарынға жеуге болады деп отырса, енді жаңағындай асқазанда ауру барларға тегі алманы мысалы біз таңғы аста негізі жеуге керек емес. Ол түсте тамақ ішкеннен кейін жейміз. Ашқарынға кейбір біз білмейміз ғой, гастрит сізде бар ма жоқ па. Ал алманы таңғы аста керек емес. Ол
түскі асты жеп болғаннан кейін, ол өйткен асқорту жүйесін жақсартады ғой. Біздің жаңағы асқортудағы тамақтарды қорытуына көмектеседі, газдарды нетіледі. Жалпы, асқазаны ауыратын адамдарға енді қышқыл жеуге болмайды дедік. Ол кісілерге таң атпай тұрып, енді Диана мен өзімде әдемі қанан естігенімді. Саған айтып отырмын ғой. Иә, жеңіл. Банан секілді, жүзім, жүзімді бұл жеуге бола ма бұл кісілерге? Асқазан ауыратындарға жанамдай. Ол енді асқазан бізде аурулар әртүрлі болады ғой. Әрине. Асқорту жүйесінде енді жүзімді жеуге болатын кезде болады, болмайтын кезде болады енді. Бәрекелді, енді осы жүзімнен де алмадан да біз осы үйде тосап дайындап жатамыз. Енді варенье деп айтады көбісі. Ауырған кезде де тіпті соның жаңағы малинадан жасап жатып, шайымызға араластырып ішеміз, ауырған кезде болмаса тұмау ұстаған кезде лимонды салып ішеміз. Оның қандай емдік қасиеттері бар? Тұмау ұстаған кезде болсын. Суға лимон, малина қосып ішіп жатамыз, ауырғанда теріміз шықсын жаңағы. Ол әрине енді лимон бізде қышқылдығы бар ғой. Біздің ағзамызға түскеннен кейін ол жаңағы терлеу қабілетін аштырып нетеді. Яғни сіз ұсынасыз, иә? Әрине, бірақ варенье менен енді шайға қатып піскен ода қант бар бізде вареньедаші. Ол бір жағынан керек емес. Өйткені бізде біз ауырып жатқаннан кейін дәм жоқ, аузымда не жоқ дейміз. Мысалы, шайға бал қатып ішуге болмайды. Ол өзінің жаңағы әсерін кетіріп жібереді. Вареньеда бізде тәттілік бар. Біздің организмде сахарымыз, жаңа қантымыз көтеріліп кетуі мүмкін. Өйткені ауырғанда температурада бізде барлық ауруымыз не істейді? Қоза бастайды. Енді бұл енді тың ақпарат екен. Көп енді көрермендеріміз де, тіпті менің апам да ауырған сәтте кел енді побриктан енді малинадан жасалған чай, шейік, лимон, шейік деп бірден беріп жатады. Мен бірақ ауырғанда көбіне имбир қосып ішемін шайыма. Дұрыс айтасыз. Ол дұрыс па? Ол дұрыс. Имбир жақсы, өте пайдалы адамның ағзасына. Бірден мұрным ашылады бар ғой, сол имбир чайы. Ол өйткені ашытылық несі бар ғой, иә. Ол пайдалы нәрсе болып келеді суық тиген кездерде. Бәрекелді. Тамаша, енді осындай керемет ақпараттармен бөлісіп, жалпы дәрум осы жеміс жидектің дәрумендерімізбен бөлісіп, ұсынып, жалпы ауырған кезде жаңағы ауру бар адамдарға не жеуге болады, не жеуге болмайды деп енді сауал беріп жатырмыз. Рахмет сізге көптен көп. Біздің студиямызға келгеніңізге үлкен рахмет, сізге табыс тілейміз. Енді осы жемістердің барлық пайдасын, зиянын барлығын сіз арқылы біліп алдық. Көрерменге де қызық болды деп ойлаймыз. Бәркенде енді Жетісу жұртшылығына жалпы Таңжарты көріп отырған көрермендерге ізгі тілегіңіз болса, мархабат. Рахмет осындай мінекей студияға мені шақырып отырғандарыңызға. Енді барлық осы Жетісу өңірінің халықтарына денсаулық тілеймін. Әрқашанда негізі жеміс жидек, көкөністі жеу өте пайдалы адам ағзасына. Біздің теріміз, біздің денсаулығымыз, ағзамыздағы мүшелеріміздің жақсы жұмыс істеуіне осы жеміс жидек пен көкөністердің пайдасы өте зор, орасан. Жас көрінуіміздің де осы жемістердің арқасы деп ойлаймын. Тек жақсылық болсын, басымыз аман болсын, істеріңізге сәттілік, амандықтар жетсек. Рахмет үлкен сізге. Енді Әділет, осы біздің айтып жатыр ғой, дәрумендер деп жаңағы пайдасын айтып жатыр. Енді осы тұрғыда барлық жігіттердің құлағына алтын сырға дейін бе, өздерінің қыздары ауырып жатқанда сол дәрумендерді үйіне апарып қуанса, одан артық оларға қандай көңіл керек, е? Қалай қарайсың осыған өзің? Жалпы енді бұл да бір романтика деп айтсақ болады ғой, иә? Енді түсіндің. Иә, енді романтика дегенде жемшідегі әрине берген дұрыс. Асық енді ауырып жатқан жақсы көретін адамың тезірек жазылсын деген ниетті. Енді осы тұрғыда мен саған айтқым келгені, біздің қазіргі жігіттер қауымының қате түсінігі жайлы, яғни ақшалай жағынан қыздар деген. Енді романтика дегенде сен сүйтіп түсінбесе, енді бүгінде енді қыздардың өзі бүйтіп жатады. Кинодағыдай болса екен дейді барлығы, иә, расымен де. Орталықта келе жатырсың, өзің керемет киініп алғансың. Үстіңе әтірді сеуіп, жан-жағында дос балаларың орталықта жүріп, біреуден гүл алып, анау жақтан алыстан қызын келе жатса, жүгіріп бара жатып оған гүлді беріп, не деген керемет, шығыр айналып, жан-жақтан ән салып достарың. Бұның барлығы енді әдемі көрініс, бірақ қыз бала үшін басты көңіл жеміс жидек болсын, бір тал гүл болсын, Диана, сен романтика деп, мен бұл сен түсінбей отырсың. Диана, енді дұрыс айтасың, бірақ жемістің өзінде жаңағыдай бергеннің айыбы не? Мысалы, енді жақын адамың
тезірек жазылып кетсін деген етпен берсең, әрине жөн ғой. Иә, дұрыс айтасың. Енді осы тұрғыда бар ғой, басым шамалы ауырып кетті. Жаңа бізде қыс болып келе жатты да, бір аяз болып, бірден жаз болып, көктем болып кетті ғой. Соның әсерінен бе, жаңа біздің әдемі ханым айтқандай, анармен бір шырын жасап, алма жеп, әрине енді кетін кеп тұр. Жаңа өзің айттың, мына шырын, апельсиннен шырын жасап берейін дедің, енді шырынды өзің ішесің ғой деймін, басың ауырып тұр дедің. Бірақ дегенмен әр нәрсені мөлшермен жеген дұрыс. Дұрыс айтасың, осы тұрғыда біздің әріптесіміз Аяужан бізге пайдалы дәрумендер туралы арнайы бейнематериал түсіріпті, соны бірге тамашалайық. Әрине. Адам ағзасы ерекше күтім, қор қажет ететін бір кезең осы қыс мезгілі. Шықырлаған саршынақ аяз бен суық иммунитетті әлсіретіп жіберетін анық. Сол үшін осы кезде табиғи дәрумендерді жиі қабылдап тұрғаныңыз артық етпейді. Күн сәулесінің жетіспеушілігі қозғалыстың аздығы түрлі вирустарды жұқтырып, ауруға душар қылады екен. Бұл ретте дәрігер маманы бірнеше жеміс түрін қолдану қажеттігін айтып отыр. Лимон, ол жаңағы аскорбин қышқылына өте бай. Оны лимонда бір ерекшелігі бар. Оны көп сақталу үшін сатушылар жаңа күкірттің буына болайды. Сонда ол өзінің формасын сақтайды және көп уақытқа шейін бұзылмайды. Оны тағамға қолданардың алдында міндетті түрде ыстық суға салып, біраз ұстау керек. Қатты қайнап жатқан. Сол кезде күкірт қышқылының жаңа буы кетеді. Зиянды болмайды ағзаға. Сонан кейін ғана барып, шайға қосып, немесе жай суға ғана салып, аскорбин қышқылын шығарып, соны ішсе біздің тамырларымыздың бекітуіне, тамырлардың жақсы өзінің қызметін сақтауға көмегін тигізеді. Дәрігер мұздатылған немесе жаңа піскен көкөністерінде дәруменнің негізгі көз екенін айтады. Иммунитетті күшейтетін вирустық ауруларға төтеп беретін күштілігі барын түсіндірді. Ас мәзіріне күнделікті С, В витаминдерін қосып тұрсаңыз пайдасы көл көсір. Бұл дәрумендер әсіресе апельсинде көптеп кездеседі. С витаминіне, фолий қышқылына, кальцийге және магнийге бай. Қазіргідей қыс кезінде ағзаңызға дәрі-дәрмектен бұрын жеміс-жидек таптырмас дәрумен. Түрі алуан болғанымен олардың шипасы мол. Мысалы, мына лимонды күнделікті тұтынсаңыз, иммундық жүйені нығайтады. Ал анар болса, суық тиюден қорғайды. Ғалымдар жидектер арасындағы қархан шайыма деп атайтын мүкжидектің де керегі бар. Қыста оның мұздатылған түрі де қолданылады. Мүкжидектің құрамында нағыз антибиотиктер сияқты әсер ететін қышқылдар бар екен. Оның шырыны бүйрек қабынуымен күресуге, тұмаудан кейін тезірек жазылуға көмектеседі. Ал суық тиіп бас көтере алмаған кезде жібітіп әзірленген мүкжидек дене қызуын бірден басуға жәрдемі мол. Көздің жауын алатын алуан түрлі жеміс көп. Қажетіңізге жаратып, күнделікті тұтынып, сау жүріңіз. Аяужан Болатқызы, Бағдәулет Бағдатұлы, Таң жарық бағдарламасы. Диана, бүгінде білім саласы қарқынды дамуда, иә? Дұрыс айтасың, енді қазіргі біздікіндей емес, қазіргі таңда жаңа технология, барлық кабинеттер жаңағы сенсорлы тақтамен, барлығымен жабдықталған ғой, расында да. Иә, осыдан 10 жыл бұрын, шын айтқанда, бұндай технологиялар болған жоқ, тек жаңағындай физика кабинетіне кірсең, тақта тұрады, сол жерде барлық ашық сабақтар өтетін, иә? Иә, бірақ шынымен де бізде сенсорлы тақта, жаңа технология болмаса да бізге өте қызық болатын. Сол ескі партаның үстінде отырсақ та, ол кездегі сол шақтағы қызықты оқиғалар әлі де шынымен есімнен кетпейді. Дұрыс айтасың. Енді осы орайда Талдықорғанда жалпы облысымызда мүмкіндігі шектеулі жандарға бүгінде көптеп мектептер ашылып жатыр. Сол мектептердің бірі Маманияда, Текелі қаласындағы Мамания мектебі. Ол орталықта балалар өнердің 10 шақты түрін меңгеріп, шеберліктерін шыңдап жатыр. Егіске алтын адам жетісу шеберлер орталығы қоғамдық бірлестігі ұйытқы. Енді мерекеде жас өнерпаздар ата-аналары бірге қатысып, түрлі шараларға қатысуда. Енді ол жайлы, мектеп жайлы біз келесі бейне материалдан тамашалайық. Текелі қаласында орналасқан Мамания өнер мектебі 2022 жылы ерекше қажеттілігі бар балалар үшін ашылған. Бүгінде мұнда 20-ға жуық жеткіншек бар. Олар жасына және диагнозына байланысты екі топқа бөлінген. Орталықта балалар кескіндеме, сурет салу, бисермен кестелеу, киіз басу, фотоаймақты безендіру сияқты істердің қырымен сырына қанығып, оқып үйреніпті. Енді міне жасөспірімдердің аналарына да жағдай жасау қолға алынған. В прошлом году мы
продлили наш проект. Біздің жеткіншектер көпшіл бола бастады. Басында олар өте томаға тұйық еді. Көп сөйлемейтін, тіпті бір-бірімен де араласпайтын. Қазір орталықта олар ұсақ моториканы, қиялын, шығармашыл қабілеттерін, талғамдары мен әлеуметтік дағдыларын, шыдамдылығын, табандылығын, дәлдігі мен зейінін дамытады. Ата-аналар балаларын күлімсіреп, көңілді жүретінін, өзара достасып алғанын айтады. Шығармашылық жұмыспен қатар туған күн, басқа да мерекелерді бірге тойлап, түрлі шараларға қатысады. Ерекше қажеттілігі бар балалардың аналарына арналған жаңа жобаны іске асыру үшін бірлестік, жаңа бастамалар, жаңа мүмкіндіктер әлеуметтік идеялар мен жобалар жәрмеңкесі конкурсына қатысқан. Нәтижесінде ақшалай грант ұтып алып, тігінге қажетті құрал-жабдықтарға қол жеткізген. Айта кетейік, орталық бүгінде 20-ге жуық қолөнер шеберін үйреткен, олардың 15-ін ресми түрде жұмысқа орналастырған. Роме уже много, 33 года. Менің ұлым Рома 33 жаста. Мектеп ашылғалы осында бірден келдік. Бір жарым жыл болды. Балам ақырындап жүре бастады. Өзіне орта тапты. Енді міне менде өз уақытымды тиімді пайдаланып жүрмін. Осындай мүмкіндіктер беріп жатқандарына мың алғыс. Бүгінде облыста дәл осындай 4 шығармашылық мектеп жұмыс істейді. Ондағы жастар алтын адам жетісу шеберлер орталығы ұйымдастыратын шараларға белсене қатысады. Әділет Балтабек, Диана Тұрлыбек, жетісу арнасы, Таңжар бағдарламасы. Қымбатты көрермен, таңғы ақпаратпен бөлсем деп студиямызға әріптесіміз Аяужан келді. Аяужан, қайырлы таң. Қайырлы таң, әріптестер. Көңілге қалай? Менде барлығы жақсы, өздеріңе қалай? Өте керемет. Енді бүгінге бізге қандай жағымды жаңалықтар алып келдің? Иә, әріптес, елімізде қазір көптеген жаңалықтар өте көп, жағымды. Ендеше соның бірнешеуімен көрерменді таныс етсем. Бәрекелді. Мархабат. Қымбатты көрермен, экранға жақынырақ жайғасып отырыңыздар. Алматы облысында жаңа қала пайда болды. Қасым Жомарт Тоқаев Алматы облысының әкімшілік аумақтық құрылымын өзгерту туралы жарлыққа қол қойды. Құжатқа сәйкес, енді Алматы облысының Іле ауданындағы Жетіген ауылы облыстық маңызы бар қала қатарына жатқызылады. Оның жаңа атауы Алатау қаласы. Жарлық алғашқы ресми жарияланған күннен бастап қолданысқа енгізілді. Балабақшалар екпе алмаған баланы қабылдамауға құқылы. Медициналық тексеру нәтижесінде баланың бойынан кінәрат анықталған жағдайда ғана ата-анасы вакцина салдыруға уақытша бас тарта алады. Онда да бүлдіршіннің баратын мектепке дейінгі мекемесінде ұжымдық иммунитет деңгейі 90%-дан төмен болмауы керек. Мәселен, балабақшада 20 баладан тәрбиеленсе, оның тек екеуі медициналық қарсы көрсеткіші бар анықтамамен қабылданады. Бұл туралы қоғамдық денсаулық сақтау ұлттық орталығының төрағасы Манар Сумағұл айтты. Қазақстан халқына қоры ауыр дертке шалдыққан балаларға көмектесіп келеді. Қазақстан халқына қорының арқасында сирек кездесетін ауыр дертке шалдыққан 300-ге жуық балаға көмектесті. Қоғамдық қор 2 жылдан бері ерекше күтімді қажет ететін балаларға үлкен қолдау көрсетіп келеді. Аясында 300-ге жуық балаға қымбат дәрі-дәрмек сатып алып берген. Бір дәрінің өзін 1 миллиард теңгеге, 500 мың теңгеге сатып алу әрине оңай емес. Кей балалар тіпті ол дәріні ұзақ жылы қолдану керек. Ал оған қаражат табыла бермейді. Қазақстан халқына қоры балалардың өмірін ұзартып, олардың жағдайын жақсарту үшін осындай үлкен мүмкіндік сыйлап отыр. Қордың көмегін алған балалар, ата-аналар алғысын білдіріп жатыр. Жұмыстың нәтижелі болғанына біз де қуаныштымыз. Азаматтардың мобильді аударымдары тексерілмейді. Қаржы вице-министрі Ержан Біржанов банк қосымшалары арқылы аударым жасауға қатысты көп азаматта туындап отырған сұрақтарға жауап берді. Туысқандар арасындағы аударымдар тексерілмейді және оған ешбір шектеу қойылмайды. Тек 3 ай бойы 100-ден астам түрлі адамнан ақша аударылған жағдайда назарға алынады. Қолданыстағы заңнамаға сай бұнда кәсіпкерліктің белгілері бар. Ал кәсіппен айналысатын аударымда жеке кәсіпкер ретіндегі шотық QR арқылы немесе кассалық ақпарат арқылы қабылдауға тиіс. Оларға бірден 4%-ға дейін салық қолданылады. Қымбатты көрермен, бүгінгі мендегі ақпараттар легі осындай. Елімізде жақсы, жағымды жаңалықтар көп болғай. Сіздермен болған мен Аяужан Болатқызы. Аяужан. Өздеріңде әріптестер. Аяужан, саған үлкен рахмет. Біздің көрермендерді кеше ғана өткен айшықты оқиғалармен таныстырғаныңа. Енді бүгін біздің эфир жеміс жидектерге арналып отыр. Осы тұрғыда сенен сұрай кетейін, сүйікті жемісің қандай және ол неліктен саған ұнайды? Менің сүйікті жемісім құрма. Өйткені ол көптеген витаминдерге толы және де ұйқыны тыныштандырып,
Бәрекелді. Жүйкені тұнштандырады. Бәрекелді, енді расымен де бүгінде құрманы әлемдік ғалымдардың өздерде зерттеуде айтуларынша, құрманы көп жейтін адамдарда өкпесінде қателдертпен ауру кемде кем кездеседі екен, құрма құрамындағы магний бүйрекке тас жиналмаудың алдын алады, сондайға ағзадағы тұзды шығаруға көмектеседі дейді. Расымен де тың ақпарат алдым. Міне қызық, Аяужан неге күні бойы энергиясы таусылмай күліп жүреді десем, енді маған белгілі болды. Құрметті көрермен, расында да асым әзіріне осы құрманы да қосып қойыңыздар. Енді біз әріптес, сізге рахмет, күніңіз сәтті өтсін. Рахмет. Бәрекелді. Дана, Диана, кешір енді. Қолымда не бар деп ойлайсың? Мен саған енді бір жеңілдік бар ма? Мен білмеймін ғой қолымда. Жарайды, жеңілдік болсын. Ішінде А әрпі бар және сенің сүйікті жемісің. Қазір ойланайын, мен енді сүйікті жемісім өте көп. Мүмкін мандарин? Дәл таптым, мандарин. Енді апельсин, алмұрт, алма деп бұны айтамын десем, сен де қатырасың. Енді мен мандаринді қатты жақсы көремін, расында әділет. Бірақ қазір жей алмаймын, өкінішке орай. Ой, шірмеген? Ой, білем ғой, мені дұрыс түсінбедің. Мен жаңа жылда мама маған бір қап апельсин, мандарин алып, мен оны жеп, түнімен ауырып, одан жедел жәрдем келіп, енді тіптен бетіне қарай алмай. Әй, қатырасың, әріптес, енді соншалықты көлемде жеуге боламыз. Жемістің өзін жеген кезде де бір мөлшері болады ғой. Иә, жан, әдемі ханым айтып кеткендей, цитрусы өте көп тағамдарды негізі мөлшермен қолдану керек екен. Осы тұрғыда осы цитрусы бар тағамдарды мөлшермен пайдалану керек. Енді көрерменге зияны қандай бар, пайдасы қандай бар, көрсетейік келесі материалдан. Бәрекелді. Қыста дәрумендердің негізгі көзі цитрусы бар жемістерде. Мәселен, алма мен алмұрт пайдалы қасиеттерін жоғалтса, С дәрумені бар жемістерде толық сақталады. Ал ең бастысы түрлі ауруларға шипа. Тіпті қарапайым сіз алып жүрген лимон бүйректегі тасты жоюға көмектеседі. Ол үшін күніне жарты стакан лимон қосылған су ішу қажет. Ал апельсин иммундық жүйені қалыпқа келтіреді. Сонымен қатар қант диабетін төмендетіп, ас қорыту жүйесін жақсартады. Құрамында цитрусы бар тағы мандарин шырынын жүйелі түрде ішсе, ағзаға өте пайдалы. Ішек жолы жұмысын жеделдетеді. Тіпті дәрігерлердің өзі осы жемістерді тұрақты түрде тұтынуды ұсынады. Жалпы цитрус өнімдері қазіргі таңда біздің рационымызда кеңінен таралған. Бұл өнімдердің жалпы адам ағзасына пайдасы өте көп. Құрамында антиоксиданттар, флавоноидтар және де өте көп дәрумендер, минералдар бар. Соның ішінде тоқталатын болсақ, витамин С-нің негізгі көзі болып табылады цитрус өнімдері. Және де құрамында темір, кальций, магний, цинк өнімдері, витаминдері, минералдары өте бай болып табылады. Әдетте біз мереке кезінде киви, ананас, апельсин жемістерін көп мөлшерде қабылдаймыз. Соның салдарынан бұл жемістердің пайдасы керісінше зиянға айналады. Мәселен, диатез ауруы цитрустың артық болуынан пайда болады. Мөлшерден тыс қабылдайтын болсақ, бұл асқазан ішек жолдарының шырышты қабаттарын тітіркендіреді. Егер де адам ағзасында гастрит, жаңағы ішек жаралы аурулары болатын болса, олардың жаңағы өте жедел сатысы болатын болса, бұл өнімдерді қабылдауға мүлдем болмайды. Және де қант диабетімен ауыратын адамдарға бұл өнімдерден кішкене аз тұтыну керек, себебі құрамында глюкозасы, фруктозасы өте көп өнімдер болып табылады. Күніне 80 грамнан 10 мәрте жеміс-жидектермен қоректену адамның ғұмырын ұзартады. Лондон қаласында ғалымдардың пайымдауынша осы әдіспен тамақтану 8 миллионға жуық мезгілсіз өлімнің алдын алады екен. Деніміз сау болсын, дұрыс тамақтанып үйренейік. Диана Бергжанқызы, Бағдәулет Бағдатұлы, Таңжарық бағдарламасы. Енді әділет, мысалғы жаңа жемістер туралы пайдалы ақпараттарды білдік, зиянын білдік, нені жеу керек, бір жерің ауырғанда қалай тұтыну керек, оның барлығын білдік. Енді осы бір студияда дастарханға әр беретін жемістерді қалай әдемі турау керек жайлы білсек қалай қарайсың? Әрине, енді бізге де емес, көрерменге де қызық болар. Мен де солай ойлаймын, енді осы қонақжай студиямызға арнайы аспаз маманы келіп тұр екен. Танысайық. Қайырлы таң, көңіл күй қалай? Қайырлы таң, керемет. Бәрекелді. Енді мынау
бірден қарайып, қарнымды ашып кетті жасымен де қарап тұрсақ. Енді осыдан жалпы, иә, жемістің түр-түрінен біз енді столға, иә, бір мерекелік дастарханға, дастарханға, иә, енді жемістерді әдемі турауды безендіреміз, иә, расымен де. Турау түрін көрсетемін бүгін сіздерге. Бәрекелді. Енді аспаз маманы таныстырып кетейік, Қыдырхан Ануар. Аха. Бәрекелді, бананымызды алып, мысалы, банан жайлы айтатын болсақ, банан, мысалы, бізде залға баратын, барша адамдарға өте пайдалы. Банан денемізді... Аха. Банан денемізді тез қалпына келтіреді. Залға баратын адамдардың. Мысалы, келесі күні банан тұтынса, денелері тез қалпына келеді. Міне, жаңа өзімде бағын айтып өткендей, жаттығу жасағандар алдында осы бананды жаттығу жасағаннан кейін де жеуге де болады. Бірақ енді жаңа аспаз айтып кеткендей, біз асыққан сәтте осы жемістерді қалай болса солай қоя саламыз ғой, ал негізінде ерінбей, YouTube-тан қарап болсын, әдемі турап қоюға болады ғой. Әрине. Енді кез келген дастарханның көрермендің де кәдесіне жарар, енді Диана тек қана көрермен емес, сенің де кәдеңе жарар, үйреніп ал. Иә, маған да пайдасы зор деп ойлаймын. Апельсинға келетін болсақ. Енді турағанда қалай турайсыз? Айтып кетсеңіз, апельсинді қалай турайсыз қазір? Турағанда ортасынан бөлеміз. Айтып отырсаңыз. Кішірек кусоктарға бөліп қоямыз. Адам алып жегенде мысалы ыңғайлы болатындай. Керемет. Енді сіздер, сіздерге дайын не тапсырыс түсетін шығар, иә? Бізге дайын алдын ала тапсырыс түседі. Бәрі алдын ала туралады. Шынымен де әдемі шығып жатыр екен, жүрек пішіні ұқсап қалды. Аха. Бүгінде ғаламтор парақтарын ашып қалсаң да осындай жеміс жидектерден түрлі дүниелер істеп жатады. Енді сіздер осы жалпы адамның өзінің бір қиялына да байланысты ғой, не жасаймын десе өз еркінде. Жемістен әртүрлі бейінде жасауға болады. Енді бұл ең қарапайым түрі ғой, иә? Мынау қарапайым түрі. Мынау стандарт түрі болып саналады. Негізінде әртүрлі пингвин де, өзіміздің кірпік шешен де ұнайтын бәріне жасауға болады. Қалай жасайды екен кірпік шешенді? Кірпік шешенді ананаспен де жасаса болады. Енді осы тұрғыда қымбатты көрермен, пышақпен қолданған кезде аса қатты мән беріңіздер, қолдарыңызды тіліп алмаңыздар. Қауіпсіздік шараларын ескергенде жөн. Мысалы, мына кивиға келетін болсақ, киви адамға өте пайдалы. Турау барысында қолды өте абайлау керек, пышақпен жұмыс жасағанда. Дұрыс айтасыз. Не керем, текеміздің де көзіміз қарап, жегіміз келіп кетті, иә, сілекейімізден шұбырып. Қарынды ашқан сияқты ғой, Диана. Мен өзім жаңа ойлап отыр едім, апельсин шырын жасайын деп, жақсы болды ғой. Мына апельсиндерді жеп, шырын ішіп, бір міне безендірудің жалпы түр түрін көріп жатырмыз, иә. Өте әдемі шығып жатыр шынымен де. Міндетті түрде тазалап аламыз ортасын. Мынаны жылжытып қояйын. Енді алманы қалай турайсыз? Соны айтып өтсеңіз. Алманы апельсин көп түрі бар шығар? Неше түрлі бар, көп түрі болады. Апельсин сияқты кіші кусоктарға турайып, адамға жегенге ыңғайлы. Самый бағана. Главный, иә, оңай түрі адамға алғанға. Енді осы тұрғыда мандариндерді ашып көмектесе берейік пе? Аха. Бәрекелді, жақсы болсын. Бағанда бір екеуі берсең болады. Көмектесіп жіберейік аспаз маманымызға. Жаңаған айтып жаттың ғой, мандаринді жеп ауырып қалдым деп. Жаңа енді жеп қой жүрме. Енді қазір жегім келіп тұр. Жеп қойма, Диана. Өзім дәрең ұстап тұрмын, онсыз да әділет. Керемет. Енді Ануар мырза, сіз енді түрлі жемістерді көрген шығарсыз. Қазіргі таңда ең қиыны қандай жемісті безендіру? Көп тапсырыс түседі ғой енді сізге. Тапсырыс түседі. Негізі мен ойлаймын, құрма. Құрма стандарт жүреді, оны одан ары безендіруді мысалы біраз көрдік, ол кішкене қиынға түседі. Сонымен қатар
арбуздан да жасайтын шығарсыз? Арбуздан да, бәрінен жасаймыз. Аха. Қиын ба арбуздан жасаған? Арбуздан қиын емес. Оңай ма? Не түрлі пішін жасайтын оңай түседі, иә. Не керемет. Енді барлығын ашайық па? Жоқ, барлығы керек жоқ. Осы өзіміздің тарелкамызға сиятындай ашсақ. Қымбатты көрермен, арасында өте тамаша дүние шығып жатыр. Міне, құрмамыз осылай стандартты туралады. Бір құрманы төртке бөлеміз, е? Бір құрманы төртке бөлеміз. Әдемілі безендіріп қоямыз. Үйдеде анамыз осылай дайындап жатқан кезде қасына келді. Білдіртпей алып кетесің бе? Иә, ақын алып кетуші едік. Студиямызда керемет бір жұпарез шығып кетті ғой. Мәлімді. А мандариндерді себемеме десем, осылай қойғанда әдемі көрінеді екен, арасында? Осылай қойғанда әдемі көрінеді. Енді қанттан жасалған ұнтақты істейміз. Қанттан жасалған ұнтақты бетіне себеміз. Көрермендерімізге көрсетсек. Қалай орналасып тұрған, қараңыздар, қандай әдемі не шықты. Өте оп-оңай бастысы. Кез келген дастарханның әрінде. Күте тұр. Әбден қарның ашқан көрініп тұр, Диана. Асығып жатырмын ба? Дия. Саған, негіз осы қанттан жасалған ұнтақты не үшін себеді? Қанттан жасалған ұнтақ тәтті дәм береді жемеске. Мысалы, алмаға. Алманың бетіне негізі лимон кетеді. Алма көп уақыт тұратын болса, столда қарайып кетеді. Темір шығып кетеді алманың, бәріміз білеміз. Сол үшін лимон кетеді, соны қышқылын басу үшін кішкене қант ұнтағы себіледі бетіне. Мұны керемет. Енді алма сол банан қарайып кетпес үшін қалай болады екен басқа есін? Сол қарайып кетпес үшін соны жасайды. Қант ұнтағын арнайы лимон тек алмаға себіледі. Дәміне әр беру үшін бе? Не себіледі? Дәміне емес. Мысалы, столымызға қойсақ, ол алма 20 минутын ішінде қарайып кетеді. Сол үшін оған лимон себіледі бетіне. Лимон қараюдан ұзаққа ұстайды. Расында тың ақпарат екен, құрметті көрермен. Лимонды алмаңыздың үстіне сүйіп қойсаңыз, алмаңыз ұзақ уақыт қараймай тұрады екен. Ал мысалы, енді өзіміз кесіп қойған құрма, бананымыз бұзылмай ма? Бұзылады. Сол үшін тез жеп қой керек. Тез жеп қой керек. Енді дәмін көрейік, қарап тұрғанша. Жегім келіп кетті. Е, бастай. Алыңыздар. Соны сұқан ала ғой. Мандарин жеп қоймай не, Әділет? Мандарин бананынан көр. Бананды жеп көр. Енді өзің ана бағанаға айтқандай, мандариннан тағы қазір ауырып, құлап қалсаң тағы. Ондай жағдай болмайды, Әділет, қорықпа. Кім білсін, сақтықта қорлық жоқ. Мүмкін әдемі шыққан, кез келген дастарханның сәнін келтіреді. Сонымен қатар өте оңай. Маған арасында қатты ұнады. Әнуар мырза, сізге алғысым шексіз. Енді әдемі әдемі безендіріп тұрса, тіптен жеу одан да керемет екен. Енді мына безендірілген дүниені қайтып жеймін. Мен білмеймін, енді жегім де келіп тұр, бірақ енді тиіспей қойып қойсам ба деймін. Бірінші алдымен суретке түсіріп алайық. Өзімізге бір естелік болсын. Жақсы енді. Бәрекелді, сізге рахмет. Біздің қымбатты көрермендерге ізгі тілегіңіз, ниетіңіз болса мархабат. Бүгінгі жетісу жұртшылығын, жалпы туған туысқанымызды бүгінгі күнмен құттықтап тілек білдірем десеңіз. Күндеріңіз сәтті өтсін. Барша қазақстандық басымыз аман, деніміз сау болсын. Бәрекелді. Әнуар мырза, сізге табысыңызға табыстар тілейміз. Осылай біздің студиямызға тағы да келуіңізді асыға күтеміз. Ол жолы күрделірек бір жақсы түрін көрерменге ұсынамыз деп ойлаймын. Әрқашан көмектесуге дайынбыз. Біз енді келесі жолы бір жеңіл тағам түрін ұсынсақ. Міндетті түрде. Салат, иә, көкөністерден жасалған, адам ағзасына пайдалы, бір жағынан таңғы асқа келетін еді. Бәрекелді, сізге көп-көп рахмет айтамыз. Рахмет, сау болыңыз. Тамаша. Енді Әділет, осы тұрғыда біз қарапайым өзіміздің елімізде бар жеміс-жидектерді айтып жатырмыз ғой. Ал негізі біз дәмін татып көрмеген қаншама экзотикалық жемістер бар. Сен негізі жеп көрдің бе? Әрине, бағанаға айтып өткен манго жемісін жеген. Одан бөлек енді шетелге достарым қыдырып шыққан кезде, туысқандарым барып келген кезде түрлі жемістерді алып келеді. Шыны керек, оның дәмін айтсаң тіпті.
Енді осы тұрғыда арасында да армандап қойық. Бір шетелде, жағажайдың жанында экзотикалық фруктыды жеп, өзіміздің шығармашылық жүрмен отырайық. Олай болса, әріптесіміз арнайы осы экзотикалық жаңағы жемістер жайлы бейнематериал түсіріпті. Бірге тамашалайық. Будданың қолы жемісін сіз білесіз бе? Қытай, Үндістан, Жапон елінде өседі. Атының да арнайы аңызы бар. Сыртқы пішіні ерекше. Адамның бес саусағы іспеттес. Қытайда ұзақ жасаудың символын білдіреді. Ал Жапонияда хош иіс шығару үшін тазалық барысында жиі қолданады. Құрамында бірнеше дәрумен, сонымен қатар кальций, темір және фосфор сияқты минералдар бар. Оны тағам ретінде ғана емес, емге де пайдалануға болады. Ішек пен өкпе ауруларының алдын алуға тигізер пайдасы зор. Будданың қолы цитрусты жемістер қатарына жататындықтан белгілі мөлшермен тұтыну қажет. Оңтүстік Азияда өсетін бұл жемістің сыртында түгі көп. Бірақ өте тәтті. Тұрғындар жемістердің патшасы деп атайды. Бірақ дурианның иісі жағымсыз. Сондықтан оны қоғамдық орындарда тұтынуға тыйым салған. Көлемі әртүрлі боп келеді. 1 килограмнан 13 килограмға дейін барады. Қатты тікенекпен қалың түгі болғандықтан тазалау барысында зақымданбау үшін қалың қолғап кет. Дегенмен ағзаға тигізер пайдасы мол. Бір ғана тілімі күні бойына күш береді. Құрамындағы күкірт қандағы қант деңгейін қалыпқа келтіруге көмектеседі. Лонгын немесе айдахардың көзі. Ерекше атауы пішініне байланысты. Жемісте көзге ұқсас үлкен қарашық бар. Экзотикалық жеміс Қытай мен басқа да тропикалық елдерде өсіріледі. Ағашының биіктігі 20 метрге дейін жетеді. Тәжі дөңгеленген, жапырақтары жұптасқан, ұзындығы 30 сантиметрге дейін. Сары қоңыр түсті гүлдермен гүлдейді. Өсетін лонгыны кішкентай. Диаметрі 3,5 сантиметрге дейін. Хош иісті, ортасында жылтыр түстес дәні бар. Қабағынан тазарту жолы тез. Пышақпен немесе саусақтарыңызбен лезде тазалай аласыз. Құрамында көмір сөгіп, сондай аз мөлшерде белоктар мен майлар бар. Азияның оңтүстік шығысында өсетін джекфрут мангоға ұқсас. Пішіні бірнеше жеміске ұқсағанмен, ішкі түрі ананас секілді. Тағам даярлау барысында пісіріп қолдануға да болады. Джекфрут С дәруменінің және басқа да маңызды қоректік заттардың пайдалы көзі болып табылады. Зерттеулер оның денсаулыққа бірқатар пайдасын бере алатынын болжайды. Үндістанның оңтүстік батысында туған тропикалық ағаш жемісі. Ол тот, інжер және нан жемістерін қамтитын маракая өсімдіктер тұқымдасына жатады. Гүлжан Әлдекен, Бауыржан Әлиасқар, Таңжарық бағдарламасы. Әділет, осы сенің жақын араласатын жақын жақсы достарың бар ма? Ой, Диана, қайсы бірін айтайын? Ерлан, Мұхит, енді көп қой, айта берсең, ары қарай тізе бере берсең. Досы көпті жау алмайды деуші еді, сенен тіпті жаудың өзі қорқатын сияқты ғой. Жоқ, енді достық деген бір ұлы сезім ғой. Бұл екі жүретін ұғым деп айтсам да болады. Достық деген бір ұлы махаббат ол. Тоқшыркін, не деген керемет сөздер? Енді, жаңаға, басы керек айтып жеткізу мүмкін емес. Тамаша, енді осы достықтың мәнін ақын жырлары арқылы жеткізсек қалай қарайсың? Әрине, ендіше кезекті ақын Ершат Қайболдиннің достарға арналған өлеңін. Бірге тамашалайық. Досым, қашан келесің ауыл жаққа? Әлде сенде дос жоқ па, бауыр жоқ па? Кеудеңдегі жұмыр ет жүрек емес, тастан қатты темірден ауыр зат па? Сол баяғы қалпында мектеп көшең, келмей-ақ қой қатының көкпет десең, итке тастай саламын ойланбастан, сыбағаңды тезірек жеп кетпесең. Келші, досым, сөйлесіп, сырласайық, бір жасарып қалайық, бір жасайық. Көңіл көйлеген емес қой кірлегенде, әппәк қылып алатын суға шайып. Досым, әлі дүние жаңарады, су масын сыйластық арадағы, ауылдағы достарын ұмытпасын, достарыңа сәлем айт. Қаладағы, керім жұмыс қалада, керім ұйқың, ауылға кел, ер болсаң еңірейтін. Көршілерден шуынды шкенімен үйшігіне қонады менің итім.
Бәрекелді, біз сіздермен қоштаспаймызын тек келесі кездескенше сау болыңыздар дейміз. Жетісу арнасы әр шаңырақта қосулы болсын.